России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Дагыстанның премьер-министрі Абдулмусим Абдулмусимовты кеңелескен ием болып өтті. Онда 2024 жылға республикада суман қанағатлау емсу тарту бойынша проектлердің яшауға шығарылуымы байланысы соры ортаға салынып қаралды. Оның ісінде Махашқала мері Юсуп Умабов, Каспийс қаладың мері Борис Ганцов, Дербенттің басы Рустамбек Пирмагомедов, профилі министерстволардың ем организацияларының етекшілері ортақшылық еттілер. Енді аша келе Абдулмусим Абдулмусимов сума байланысы проектлердің яшауға шығарылуы регионалық инфраструктурады өстірудің стратегиясы бола таған ақында айтып озды. Оның айтуына көре, 2023 жылдан алып, 2027 жылға дейін Дағыстанда коммуналық инфраструктурады бір орқа келу үшін 34 миллиард манет ақша шығарылмаға деп қаралады. Соның 32 миллиард манеті федералық қаржынан шығарылайық. Дагыстан Республикасының құрылыс, архитектура, МЖКХ министрінің орынбасары Салам Гасайниев республикада сума қанағатлау негізінде кең масштаблы проектлердің яшауға шығарылуының барысы ақында айтып озды. Дагыстанда сума қанағатлау бойынша 4 яңы объектлердің құрылысы соңына келеді. Сосы объектлерді қолдануға берудің тамамында 48 мыңнан артқан адамды сапатлы сума қанағатламаға еп берегінде ашқыландырды. Дагыстан парламентінің спикері Заур Аскендеров, Москвадың Собор мешітінің имамы, Акуша районынан Ахмет Залихаевпен жолығысты. Дагыстан Республикасының халық кеңесінің пресс орталығына білдіре таған кепте Ахмет Залихаев, мұсылмандардың ең сыйлы айларының бірісі Рамадан айында Сумада районының Имахашқаладың мешітлерінде таравих намазын етпек деп мұратпен Дагыстанға келді. Парламенттің спикері сыйлы қонақты жылы кепті қош алды, республикада болған вақытын оңайлы өткермеге жорауын етті. Ахмет Залихаев болса өз яғынан разылығын білдірді, Заур Аскендеровқа Россиядың мұсылманларының діншілік управлениесінің председателі, муфти, шейх Равиль Гайнутиннен кітапты тапшырды. Жолығыстың барысында екі де яқ, өсіп келеатқан яс несілді, әділілік негізінде тербиялау бойынша өкіметлік власть органлары, діншілік вәкілдерімен біргелесіп, әрекет етпеге деген ойға келділер. Балалар кітабының халықлар ара күнінде Махашқаладың Киров район жиынының председателі Эльмира Абиева, Бірлік Россия партиясының депутаттар Тимур Алиев, Хасайбат Раджабова, бас қаладың орталық кітапханасының 6-шы номерлі филиалында қонақта болдылар. Қыдыруының барысында олар кітапханадың құлықшылары онда келе таған ясия оқаман жолығыстылар. Бәрінде байрамын құтладылар. Солай оқ, ошаққа россиялық емшет елдер жазушыларының балалар кітаптарын сауға еттілер. Жолығыста Махашқаладың 66-шы номерлі мектеп балалар бауының 4-ші класының оқушылары да қатынастылар. Олар өздерінің сүйікті кітаптары ақында хабарладылар, қызықты асарларды оқып естірділер. Кітапханадың директоры Патимат Газиева ошаққа үйкен ес қарата тағанлары үшін депутатларға разылығын білдірді. Басқа білдірулер. Хасавюртта Каспи деп аталған өз еркілі батальоны яслар 18-ден алып 60-қа дейінгі болған гражданлар үшін қысқа болжалғы, демек, ярым жылдан алып бір жылға дейін контракты салмаға деп масағат етеді. Сөйтіп, 18 ясынан алып 60 ясына дейінгі ер кісілер контракт бойынша соғыстық службасын өтпеге болады. Орта кеспілі білімлері болған қалай запастағы, солай оқ запаста болмағанлар, Россия Федерациясының президентінің ықтиярлы актыларымен келісті болып, соғыстық службасын өту үшін контракты бертпе еп йоқты ол. Өз еркімен соғыстық службасына жолданғанлар соғыстық әрекетінің ветераны деген статусты алаяқлар, социалдық жеңілдіктермен пайдаланаяқлар. Қызлар қаласындағы нейрон деп аталған медициналық орталығында айырым соғыстық операциядың ортақшылары тегін есікте медициналық көмегін аладылар, реабилитацияда өтеділер. Оның ақында муниципалитеттің пресс орталығы білдіреді. Білдіруге көре, орталықтың бас врачы, нейрореабилитолог Александр Востриковтың бастауымен тыл деп аталған проекті ұйғыланған. Тыл деген программа бойынша соғыс служащилерін әйелдерді көмек алады. Сосы баслау, оңайлық деп аталған әділілік көмегінің бір кесегі болады, айырым соғыстық операциясы бастаған күнінен алып әрекет етеді. Айтып озайық, 2024 жылдан алып орталық
социалдык маанеси болгон кесипли кулукчулардын саулыктарын яклоо үчүн программада өткөрүлдү. Программа боюнча окутуучулар, балалар бауларынын тербиялоочулары, эмтездик медициналык көмөгүн эте турган кулукчулары орталыкта тегин жосукта эмленүүдө алмага, эм реабилитацияда өтпөгө болады. Тарумов районунда аскер сырасына шакыруу кампаниясы басланды, эм ал 15 июлга дейин бардырылаяк. Шакыруу комиссиясынын председатели Тарумов район басы Василий Жамаловдун айтууна көрө, Тарумов эм Ногай районунун согуу комиссариатында шакыруу кампаниясы пландык борочтор менен келиси болуп өткөрүлүйөк. Дагыстан Республикасынын халык кеңешинин депутаты Валерий Громов шакыруу комиссиясынын эм Тарумов эм Ногай районунун согуу комиссары Александр Мельников менен жолугушту эм кабарласуу жүрөттү. Айтып озайык. Согуу кампаниянын рамкасында аскер сырасына чакыртыла атаганлар айрым согуу операциясынын зонасына жиберилмекчилер. Донецк эм Луганск халык республикаларында солай ок, Херсон эм Запорож областерин территориясында аскерлик борушларын күтпөйөклөр. Жаңы ыктыярлар менен келиси болуп аскер сырасына жаштар 18'ден алып 30'га дейинки граждандар чакыртылынады. Муниципалитеттин пресс орталыгынан билдире турган кепте Тарумов районунда 200 орунга эсепланган балалар бабынын шаттыклы ашылуу болуп өттү. Онун ашылууна багышталган өзгөрүштө Тарумов район басы Василий Жамалов, эм регионалдык парламенттин депутаты Валерий Громов ортакчылык эттилер. Мында алар бөлмөлөрдү карап чыктылар, балалар бабынын кулукчулары менен жолугуштулар. Тербия эм билим алуу үчүн мында алгы замандын талабына келишкен баарыда оңойлуктар бар. Район администрациясынын вакилинин айтууна көрө, Курткашык деп аталган балалар бабынын меканы демография деген миллет проектинин рамкасында курулган. Эмне бүгүнгү дейм турган болса, халкыбыз арасында аты иги белгилүү сүрөт жасаушы, фольклорчу эм шайыр Сражин Батыров өзүнүн туугандыгы 73 жылдыгында белгилейек эди. Өкүнүшке онун жасы кыска болду, ама онун аты жамагат эсинде дайыма сакланады. Ар жыл сайын онун тууган күнүнө багышланып, Ногайлар жашай турган регионуларда түрлү-түрлү шаралар өткөрүлүп келедилер. Сөз Ногай район орталыгы Терекли мектептин Сражин Батыров атындагы саниятлар мектебинин окутуучусу, Дагыстан Республикасынын культурасынын атказанган кулукчусу Мукминат Өтөвалиевага. Ар жыл сайын жазып баскан заманда Сражин Батыров атлы саният мектепти сүрөтчүнүн эстелигине багышталган жума басталды. Сол күндөрдө мектептин коридорунда кишке сүрөтчүлөрүнүн картиналары ийнелер, музыкант балалардын оюндары эстеледи. Домбырада, фортепианода, баянда кишке артистер болсо, пьесалар салардан Сражиндин жаткандарын жаттан окуйдулар. Өкүнүчкө менин сүрөтчүмөн таанышып болмагам, узактан карайтан элдим. Кайтып ал кожон кийимдер кийеди, КБОдун алдынан куптун алдынан озады. Үстүнө бир алимет оюндар менен бизге келинген кийимдерди карап суканатан элдим. Жараспага именатан элдим. Ол болса тез-тез жүрүп янына кете турган эди. Сражин Батыров аз жашады, 41 жыл жашады. Калай аз. Али болсо ал биздин балдарыбыздын жетимиштер көргөн болсо сүйүнө келди, өктөп сүйө келди, кайда баргылар алат биздин окуучулар түрлүү-түрлүү коркучтарга катнашып. Өктөм сүйүнөгөдү, өз оюн айтыягат, өз маслагатын айтыягады. Өкүнүчкө ал биздин жаныбызда али жок. Жок болсо да ал биздин арабызда бар дейт. Неге десе онун бояклары биздин балалардын байлык арасында түрлү-түрлү эгилип, түрлү-түрлү сүрөттөр эндирилдилер. Жакалары болсо жерге айланып жырланадылар. Өкүнүчкө тааныш болмасам да мен өктөм сүймүн шушу мектепте иштегениме. Onun yapışık yolakında balalara aytaman. Bizde müzeyde var. Müzeyde Altın Umurza Kamda balalara kızıklık etti, onun aklında söyleydi. İndia deyen elde kayıt o suya tanıydı. Köpkedim kalasadı. Onun yapışık yolu aklında kızıklık etti balalara aytadı. Aytıp ozayı, Сражин Батыров bizge ikon bay kalımcasını kaldırdı. Em olardı ösüp kereyatın yas nesilge saklau em yetkeru yengil borçlardan tuğul. Сражин Батыровдун жаратуучулугу бизге шөлдү сакламага, онун этнокультурасын, этнографиясын, табиятын, былай айтканда, Ногай халкын сакламага өсүйөт этеди. Аны онун өсүйөтүнө биз алал болуп калмага керекпиз. Онун акында жакын эстелик биздин жүрөктөрдөн бирде таймаяк, эм дайым жашаяк. Биз соңгу кабарларды берди. Соңгу кабарлар